Ірі көлемдегі есірткі заты Самара-Шымкент тас жолының бойында тәркіленді. Оны Ақтөбеге алып келе жатқан 35 жастағы екі азаматты тәртіп сақшыларының қолына түсті. Тінту барысында олардан жалпы салмағы 9 келі болатын марихуана табылған. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы қызметкерлерінің айтуынша, ұсталғандар соңғы 3 ай бойы бақылауда болыпты. Была получена императивная информация. Ақтөбе облысы аумағына марихуананы алып өтпекші болған туралы бізге шұғыл ақпарат түсті. Соған сәйкес дереу тиісті шараны қолға алдық. Ұстау кезінде азаматтар тарапынан аса қарсылық болған жоқ. Бұл өз Көкнар 2017 жедел алдын алу іс-шарасы аясында анықталған. Есірткі тәркіленген көлік Ақтөбеге көрші Қызылорда облысынан бет алған. Бұл жыл басынан бергі дәл осындай үшінші жағдай. Осыған қарап полицейлер Сыр өңірінде марихуана өсірілетін алқап бар шығар деп болжайды. Ал тәркіленген есірткінің қара базардағы құны 3,5 миллион теңгені құрайды. Жыл басынан бері Ақтөбе облысында 146 есірткіге қатысты қылмыстық іс тіркелді. Жалпы келісі 110 келден астам есірткі заты тәркіленді, оның ішінде 300 грамм героин бар. Қазір осы іске байланысты қылмыстық іс қозғалған. Ұсталған 35 жастағы екі азамат өз кінәларын мойындапты. Тергеу амалдары жүргізілуде. Әнуарбек Мырзатайұлы, Жанаділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе.